Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Сайдахметова Балжан. Мен психоанализ негіздері курсының 2022 жылғы түлегімін. Курсқа келудегі негізгі себебім менде қызығушылық болды. Осы курсты қатты оқығым келді, курсқа қатты қызықтым. Курста не үйретеді, не оқытылады, 6 ай бойы қандай дәрістер болады, соның бәрі маған өте қызық болды. Сол үшін курсқа жазылдым. Курсқа келетін кезде менің жеке табысым болған жоқ, тіпті жеке табыс табу туралы менің ойымда да болған жоқ. Бірақ курстан кейін мен курста алған біліміме, тәжірибеме сүйене отырып, жеке табыс табуды бастадым. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Курсқа дейінгі өмірім бір сарынды болатын болса, курстан кейінгі өмірім қана жақсы жаққа өзгерді. Өмірімнің сапасы жақсарды, отбасы, бала тәрбиесі, жеке тұлғалық даму жағынан менде жақсы өзгерістер болды. Өмірімнің сапасы жақсаруына осы курс жақсы әсер етті. Себебі курста алған біліміме, тәжірибеме сүйене отырып, мен жеке практикамды бастап кеттім. Және де әрқашанда қолдауға, көмек білдіруге дайын кәсіби айналамда орта қалыптасты. Курста алған теориялық білім, курстағы оқытушылардың, курсқа дейін мен Фрейдтің еңбектерін түсінбейтін едім. Қанша оқуға тырыссам да, мен оны түсінбей жауып тастай беретін едім. Бірақ курстан кейін Фрейдті түсіну маған жеңіл болды. Еңбектерімен танысу мен үшін ешқандай қиын болған жоқ. Бұл осы курстағы біздің оқытушылардың еңбегі деп білемін. Бұл курстың негізгі ерекшелігі ол курстың сапасында деп білемін. Себебі қаншама осы уақытқа дейін курстар оқыдым, бірақ дәл осындай сапа мен басқа курстардан көрген жоқпын. Себебі осы 6 айлық психоанализ негіздері курсы бір өзі бір университеттің білімін беретін сияқты. Тіпті университетте бұндай білімдерді бермейді. Себебі бұл жақсы жасақталған оқытушылық құрам, халықаралық аналитиктерден тереземіз тең болып отырып, солардың лекциясын тыңдадық. Курс 3 тілде өтті, ағылшын тілінде, орыс, қазақ тілінде. Бірақ тілді түсінбесек те, бізде тәжірибелі аудармашы оқытушылардың көмегімен дәрістерді жақсы түсіндік. Осы курсты оқығаныма қатты қуанамын. Осы курсты өзін тапқысы келетін, өзін іздеп жүрген, өмірінде қиындықтармен бетпе-бет келген адамдарға осы курсты оқуға кеңес беремін. Себебі курста алған теориялық білім оның бүгінгі күндегі мәселесінің сұрақтарына жауап береді. Сонымен қатар курсты мұғалімдерге, дәрігерлерге, бала тәрбиесімен айналысып отырған аналарға оқуға кеңес беремін.